Көктем күз мезгілінде үй аулалары мен көше бойында аялдамаларда құлап жығылатын солтүстік қазақстандықтардың саны көбейетіні заңдылық. Құлмалы ауа райының салдарынан пайда болған көктайғақта сүрініп, емдеу мекемелеріне түрлі жарақатпен келгендердің қатары тағы артып келеді. Тек өткен тәуліктің өзінде 3-ші қалалық аурухананың жарақат бөлімінің дәрігерлері 72 жерлесімізге көмек көрсеткен. Бүгіндері көктайғақтың салдарынан қол аяғын сындырып алып, 3-ші қалалық аурухананың жарақат бөліміне жүгініп жатқан солтүстік қазақстандықтардың қатары артып келеді. Тек осы жылғы қарашаның 2 жарым аптасында 467 жерлесіміз табиғаттың қолайсыз ауа райынан жапа шеккен. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда біршама жоғары. За прошедшие сутки обратилось 72 человека. Өткен тәулікте біздің жарақат зардабын емдеу бөліміне көк тайғақта құлап жығылып, зардап шеккен 72 адам келіп түсті. Тұрғындар негізінен жамба жарақатын алып, буын аралығын созып алу, табан және шынтақ сүйектерін сындырып жатады. Зардап шеккен азаматтардың дені 50-ді алқымдаған тұрғындар мен зейнеткерлер. Олардың аяққа тұрып кетуі алған жарақаттарының күрделілігіне байланысты. Мәселен, жамба жарақаттап алған азаматтың толық жазылуына 3-4 ай уақыт кетеді. Көктайғақтың құрбаны болмау үшін травматолог дәрігерлер теріскейліктерге қала көшелер мен аулаларда аса сақ болуды ескертеді. Ал абайсызда құлап жатсаңыз, бірден жақын маңдағы емдеу орнына не болмаса жарақат зардабын емдеу бөлімшесіне жүгінген абзал. Во-первых, в обязательном порядке. Ең біріншіден жерлестеріміз қала көшелерін кесіп өткенде асықпағандары жөн. Және де автобус аялдамаларында да аса сақ болуы керек. Дене жарақаттары көбіне асыққанның салдарынан орын алып жатады. Жарақаттардың алдын алуға көктайғаққа қарсы шараларда септеспек. Бүгінде облыс орталығындағы көшелерге тұз қосылған құмды себуге жауапты кәсіпорындардың бірі Коммунхоз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Наш принцип работы начинается со звонка ЖКХ. Біз қала көшелеріне құм себу жұмыстарына Петропавл қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінен тапсырма берілісімен кірісеміз. Бізге бекітілген жолдар мен тротуарларға құмды уақытылы себеміз. Оған қажетті техникаларымыз да жеткілікті. Дегенмен тұрғындар қала көшелері мен жаяу жүргіншілерге арналған жолдар аялдама маңайлары жөнінде өңделмейтінін айтуда. На базарах люди сколько падают, сколько. Коммуналдық қызмет көрсететін мекемелердің жұмыстарына көңілім толмайды. Көше мен жаяу жүргіншілер жолы тайғанақ. Очень аккуратно идешь, осторожно, конечно, ходить. Қала көшелерінде жүріп тұру қиын, аяғыңды нық баспасаң тайып кетуі мүмкін. Песка вообще я не вижу, хотя бы вода. Коммуналдық қызметтерге көңілім толмайды. Көшелерде құм сеуіп жүрген бірде-бір көлікті көрмедім. Бақыт Садуақасов, Михаил Казначеев, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.